Шымкент әкімінің Нұрташ және Мәртөбе шағынаудан халқымен көшпелі кездесуінде көтерілген басты тақырыптардың бірі қоғамдық көлікте жол жүру ақысы болды. Жолаушылар көлігі басқармасының басшысы енді жол ақысын қалай төлеу керек екенін айтты. Қолында төлем карталары көп және олардың баланстары бар болуына байланысты. Төлем картасындағы балансты құртқанша төлем валидаторлары сіп тұрады. Егер де сіздерде төлем картасындағы баланстарыңыз біткен болса, сіз автобус жана компаниясының нүктелеріне немесе же сол автобусса жана кіре службасылары сіздерге тегін жана автобус системасына өзгерт беруге болады. Сол себептен жана халыққа ыңғайлы болу үшін картаны ауыстыруын қажеттілігі жоқ. Нұртас шағынауданда тұрғындар ұзаққа созылған құрылысқа наразы. Ғабит Сыздықбеков мәселенің тез арада шешіле қоймайтынын нақты айтты. Дегенмен жағдайды бақылау үшін арнайы топ құрылады. Мәртөбе тұрғындары су тапшылығы мәселесін көтерді. Егіншілікпен айналысатын тұрғындар судың жетіспеушілігін айтып, проблеманы шешіп беруді сұрады. Біз шаруашылығымыз бар. Жеке кәсіпкерлік қылған 48 жыл қалған жерлеріміз бар да. Қазіргі кезде су мәселесі өте қиын болып қалды. Ауылға да келу қиын болып қалды. Зерттей қалай, қанша, не көрпені қарап көсілдейтін бар ғой. Содан кейін барып шешім қабылдаймыз. Әкімнің халықпен көшпелі кездесулері жалғасуда. 18 қазанда қала басшысы Тұран ауданының тұрғындарымен кездеседі.